12 жасқа толған балаларға арналған. Менің қолтаңбам хабарының кезекті кейіпкері әнші, сазгер, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Бақытжан Сәуекенов. Барлық Қостанай шаһарына аты мәлім сазгердің жақында 70 жас мерейтойы болып өтті. Мерейтойдан кейін артынша Нұрсұлтанға барып, республикалық арналарда сұхбат беріп қайтып келе жатқан беті еді. Бізде Бақытжан ағаны жолдан бөгеп, әңгімелесіп көруді жөн көрдік. Үлкен әкем Сәуекен домбыра тартатын, өзімнің әкем Дәурен, оқысы да музыкаға әнге жақын кісі болған. Үлкен әжем Бәтима Омарқызы, оқысы да үлкен ескі қалақтың қалған дерін жақсы айтатын. Құлағымда қалған Ахметхан Әбіқайұлы, Күләнда Бөкеш қызы, сол кісілердің үлкен бір өнер бақшасында өстім десем артық емес. Менің өзімнің ұстазым, мен Ыбырай Алтынсарин атындағы Торғай қазақ орта мектебін 68 жылы бітірдім, 58 жылы сол бірінші сыныпқа барып, сол енді сабақты оқығаннан кейін маған үлкен әсер еткен Болат Хамзин ағамыз сол консерватория бітіріп келгеннен кейін Торғай қаласына келіп, Жангелдин ауданында ол кісі өнер жолын бастап кетті. Сол халық кәдімгі көңілінен шығатын әнші, жыршылар, домбырашылар, музыка мамандарын жинап, ол кезде енді музыкалық сауаттылығы болмаса да, халық таланттарын жинап, сол 30-40 адамнан құралатын домбыра оркестрін құрды Торғайда. Сонда жүргенде, мектеп қабырғасында жүргенде, Болат аға бізді аралап жүріп, сол музыкаға жақын азаматтардың жинап, жеріп, сол өзінің оркестріне жинақтады. Сазгер Болат Хамзиннің назарына іліккен Бақытжан Сәуекенов ол кезде 5 жаста еді. Домбыраны толықтай игеріп алғаннан кейін қобыз аспабына деген қызығушылығы арта бастайды. Соны байқаған Болат аға бала Бақытжанды Амангелді ауданынан шыққан тұңғыш қобызшы Қазбек Әбекеновке жібереді. Маған бір жағдай жасатты, күн лайсаңдығына қарамай Амангелді ауданына Қазбек Әбенов атамыздың тұратын жерінде сол жерге бір жетіге мені сол жерге әкеп сол атаның қолына берді. Бір жетті сол кісінің қолында болып, содан сол қобызды енді жеті үйренбегенмен де сол оркестрге қосылып тартатындай жағдайға келдім. Сол кезде енді бірінші прима қобызды үйрендім, одан кейін қыл қобызды үйрендім, сосын сырнайға деген құштарлығым кішкентайымнан артқан. Онда кішкентай көрші кезімізде біздің көршіміз орыс кісілер болды. Сол кезде көп орыс отбасылар келіп жиналып, олар сыртқа шығып кешке қарай баян тартып би билейтін. Соны маған қызықтап, сол кезде этюд деген баянмен сырнаймен тартатын бір орыс кісі, ол кісі енді мынау тұтынушылар одағында сонда жүк таситын болып істейтін да. Сол кісінің қасына барып қызығып отырып, содан шамалы болса да кішкене дәріс алдым. Сол сырнай тартуға өзім құштарланып, сол кезде менің ұстазым композитор, Болат ағаның ұстазы, ең алғашқы ұстаз сол Тыныштық Әлденов деген ағамыз. Мен сол кісінің бойындағы талантты өзім қызықтап жүретініп, сол кісі маған өзі тікелей өзіме ұстаз бола бастады. Сөйтіп мектеп қабырғасында жүріп, біраз аспапты меңгеріп алады. Тек қана музыка саласын емес, Болат ағаның бойындағы адаммен тіл табысу, кісіні сыйлау қасиеттеріне тәнті болып, өмірлік білім алдым дейді аға. Торғайда жүргенде ғасырлар пернесін 20 жыл басқардым. Сол ғасырлар пернесінде алғаш рет Болат аға жетекшілік жасап жүргенде, ол кісі сосын артынан саз мектебінен ауысқаннан кейін сол өзінің орнына бір
лайықты адам іздеу керек деп сосын менің ойымда ештеңе болған жоқ, бірақ ағай бір күні кетті, Бақытжан, сенен артық менің көзім ешкім түсіп тұрған жоқ, сондықтан мен өзім көмектесіп отырамын, қамқорлық жасап отырамын, білмеген жеріңді өзім үйретемін, мен бірақ мектепте жұмыс істеймін, бірақ осы ансамбльде саған табыс етемін деп мені сол аға ансамбльге жетекші қылып сайлады, сол ансамбльде 20 жыл жұмыс істедім. Енді ансамбль болғаннан кейін ол жаңыл домбыра емес қой, онда домбыра, қобыз, шертер, шаңқобыз, жетіген, сол сияқты мынау халықтың кәдімгі қажет ететін халық аспаптары үлкен оркестр болды. Соған бізге Болат Сарбаев ағамыз келіп сол ансамбль құруға үлкен ол кісі бізге ықпал жасады, көмектесті. Содан сол домбыра, қобыз, сырнай, аккордеон не нәрсе қажетті керек, соны Болат ағайдың сөзі, сен осы жерде жетекші болатын болсаң, қаншама осы ансамбльде аспап бар музыкалық, соның бәрін сен жете білуің керек. Болат аға осындай талап қойды. Бес аспапта шебер ойнай білетін Бақытжан аға оқымаған талант болатын. Ал бір парақ қағаздың жоқтығы қызмет бабында күндердің бір күні кедергілер тудыра бастаған. Бір күні енді жұмыстап отырғанда, енді мен оқу бітірген жоқ, музыкалық сауатым былай болған менде, біреумен тіресіп іштеген айта алмаймын. Содан енді бір әннің ретінде, гармония жөнінде, мен ана естіген әндерімді айтсам, жаңа қасымда бір оқу бітіріп келген кісі, енді есімін айтпай қояйын, ол олай емес, ол бұлай деп басқаша аккордтар үйретті маған. Сосын мен бірақ үйренген аккордын мен айттым, олай емес, бұл бұлай болады. Сосын екеуміз солай кішкене тайталасып қалдық, соны Болат ағай көріп отыр. Көріп отыр да сосын бір кезде ағайдың түсі бұзылып кетті, сол жаңағы дайындық біткеннен кейін мені шақырып алды өзіне ағай. Сосын Бақытжан, сенің жаңағы жігіттен талантың жоғары, мен оны жақсы білемін, бірақ сенің бір кемшілігің, сен оқу бітірбегенсің, сенің дипломың жоқ, сондықтан да сен онымен тайталаса алмайсың. Ол не болса да дипломмен келген адам, сондықтан да мен саған бір кеңесім бар, менің бір жолдастарым сол Ақтөбенің мәдени ағарту училищесінде, музыка училищесінде директор Максим Менкешев деген жолдасым бар, мен соған хабарласамын, сен осы жазда Құдай қаласа оқуға бар, сырттай болса да оқуға түс, сол оқуды бітіріп ал, сосын алып дипломмен келгеннен кейін саған ешкім жаңағыдай қарсы сөз айта алмайды. Ұстазының айтуымен Ақтөбе қаласындағы музыка училищесін сәтті аяқтайды. Кейіннен жолдасының денсаулық жағдайына байланысты Меңдіқара ауданындағы шипажайға келіп ем қабылдап жүргенде, сол шипажайдың басшысының сұрауымен келушілерге концерт ұйымдастырып кеш жасайды. Талантын байқаған Меңдіқара ауданының әкімі Құмар Ақсақалов өнер иесіне сол өлкеден жұмыс ұсынады. Содан осы зейнет жасына дейін Бақытжан аға Меңдіқара ауданының мәдениет саласында абыройлы қызмет етті. Дегенмен сондай талант иесі бола тұра өнердің ордасы саналатын Алматы, еліміздің басты қаласы Астанаға барып тұрақтау, жеке қабілеттерін шыңдай түсіп, халыққа жақын болу ойда болмады ма деген сұрақ туындайды. Былай қарағанда сол кезде Зәңгелден ауданы ғой енді мен тұрған жерім, Торғай қаласы. Бүкіл өнерпаздар сол жерде болды. Мен басқа жаққа кету дегенде тіпті ойыма келді, өйткені анандай адамдармен еңбек ету, анандай адамдардың қасында жүріп, солармен бірге сол ансамбльде өнерде биікке шығу деген мен үшін үлкен бақыт болды. Біз сол ғасырлар пьесасы ансамблімен Мозамбик, мен Мозамбикке бара алмадым, бірақ онда денсаулығым жарамай қалды, сосын жаздыгүні күн ыстық болғаннан кейін оған басқан Сирия, Иордания, Украина, Мәскеу қаласында, Ақтөбе, осы Астана қаласында талай мәрте келіп концерт қойдық, теледидарға түстік. Сөйтіп жүргенде мен басқа қаланы тіпті ойламаппын, барбыза. Оған енді маған жаңағы Болат аға да өзі қаншама ол кісіні шақырды басқа жерде, ол кісіні Алматыда қал деген, соған қарамай туған елге келіп, туған елдің сол мәдениетін көтерем, өнерін көтерем деп сөйдеп түсті. Сосын ол кісі бір сөзін айтты, Бақытжан, естеріңде болсын, біреулері қызықтырып, үйіремін, үйтемін, бүйтемін деп несе Торғайды мәдениетін тастап кетіп қалып жүрмеңдер, өйткені бұл
Торғайдың мәдениеті киелі, Ахмет туған жер, Бақытжан Байқадам туған жер. Бұл Ғафу Сырбайдың елі, Қайнекейдің елі, Ахметхан Әбіқайдың елі. Сондықтан да осы жердің мәдениетін жоғарға көтеріп, сосын әрі қарай өздерін өмір көрсетеді деп, ол кісі ақыл айтқанын шығар, білмеймін, сол көкейімізде сақталды ма, ешқайда кетейім деп неткен жоқ, бірақ Қима ауданының ғана әкімі шақырғанда сонда барып, сосын бірте-бірте өзі әр құрмет жасаған кісілер айтқаннан кейін, сол Қостанайға келу жоспарда болды, балалар өсіп келе жатыр, балаларды оқуға түсіру керек, соның барлығын да ойлап, сондай бір себеп болған шығар. Сонымен енді Меңдіқара ауылына келіп, міне сонда 70-ге толып, мерейлі тойымыз жасап, оған мерейлі тойға әрине бір адамның қолынан ештеңе де келмейді. Облыстық әкімшілік, облыстық мәдениет басқармасы, облыстық шығармашылық үйі, оның ішінде мінекей өзіміздің бауырымыз Мұрат Нағашыбай, тамаша әдемі өнерпаз, біздің Меңдіқара ауданында мәдениет үйінің директоры болған, сол Меңдіқара ауданының әкімшілігі, әкімдері, әкімнің орынбасарлары, жанашырын азаматтар, мәдениет бөлімінің басшысы, мәдениет үйінің қызметкерлері бәрі де осы үлкен менің мерейтойыма атсалысты. Оның сыртында мінекей тамаша өнер жұлдыздары досымыздан Таңатаров секілді, Шахризат Сейдахметов сияқты, Медет Шайкелов, Қасыр Нұрғалиев сияқты азаматтарды мінекей осында сол менің мерейтойыма алып келу мен үшін үлкен бақыт болды. Сізге өтініш айтқымыз келеді. Бүгін енді мен білмейтін әндеріңіз көп екен. Жаңа өнерпаздар арқылы толық сахнаның сыртында әндеріңізді тыңдап жатырмыз. Жаңағы бір айналайын деген секілді, аяулым, аяулым секілді бір керемет әндеріңіз бар екен. Аман болыңыз, деніңіз сау болсын, өздеріңіздің үлгі тұтқан, енді жаңа өзіңіз айтсыз ғой, сахнаға келіп тұрып бір ән айтып кетпедемін. Тұманбай Молдағалиев ағамыздың сөзіне жазылған Қайнар Қатпайдың сүйеді екен деген бір әдемі әні бар. Соны да бүгінгі келген қонақтарыңызға тартып өтейік. Құтты болсын, аман болыңыз, деніңіз сау болсын. Торғай өңірінен шыққан осы бір әндер бізді ғашық қылды. Біз сол арқылы Торғай өңіріндегі бүткіл ән әлемінің, сөз әлемінің дүниесін түсіндік, ұғындық. Шынында болмысы, жалпы ырғағы бөлек дүниелер бізге келді. Біздің де бір репертуарымыз толықты, тыңдарманымызды бір жаңа бір қырымыздан жақсы бір әдемі буынды, әдемі сөзбен қабысқан өлеңдерімізбен қуанттық. Міне содан бері ән қоржынымыздан қалмай келе жатқан әндер осы Бақытжан ағамыздың «Даланың ару қызы» деген әні. Жалпы әр өнерпаздың өзінің тарихында, жалпы болмысында, жүрісінде қалмай халық сұрап жүретін әндер болады. Міне сондай әннің бірі осы «Даланың ару қызы» болған. Шынында ағамызды көрген сайын ағалық қамқорды көріп тұрамыз, бір кішіпейілділікті, адами бір болмысындағы бір қарапайымдылықты, өнерге тән мінезді көреміз да. Міне сондай бір асыл ағамызбен осылай творчестволық байланыста болғанымызға өте қуаныштымыз. Ән жазу екінің біріне берілмейтін дарын. Ән жүректен шығады, ән сезімнен туады. Ал сіздің бұл қабілетіңіз қай кезден көріне бастады? Болат ағаның әндерін сол кезде Торғай қызы, Ұялмашы Қалқатай, Амангелді ұрпағы, Қайдасың шолпаным жұлдызым. Біздің бала кезімізде осы әндерді шырқап, мынау Ырысты Ерденова, сосын Қарекен Алматов сияқты тамаша-тамаша өлеңшілер, әншілер сол кезде айтып жүргенде, сосын мектепте болсам да, сонда да мен армандадым. Осы аға сияқты мен де бір ән шығарып, менің де әнімді бір айтатын азаматтар болса, бір мектепте оқыдық, өзімнің туысым жаңағы Әбіқай, үлкен ақын атамыздың ұрпағы, Бейбіт Әбдіков деген өзімнің досым, туысым, менен бір сынып төмен оқыған, ол ақын. Сосын енді бір кезде айтты да, әңгімеден әңгіме шығып кетіп, осы Бақытжан, сен ән жазсаң қайтеді осы. Мен бір тамаша өлеңдер бар, мен саған көрсетейін, соның ішіне таңдаш деп, бірге Достар вальсы деген әнді мен 6-шы сыныпта жүргенде маған берді. Сосын ойладым, ән шығару дегенде оңай емес. Ағайдың өлеңін тыңдаймын, ана айтқан әншілерді тыңдаймын бар. Сосын бір кезде отырсам, домбыра тартып, сонда айтады, ондай екі қатар гармон болды. Соны менің өзім әкем алып берген, осыны ермек қыл деп. Үлкен сондайға сен ерте саған әлі деп. Соны тартып отқанда жаңағы Достар вальсының әуені келді.
бойыма. Достар бар ғой, жалған сөзге ермейтін, өлтірсеңде оған ерік бермейтін, достар бар ғой, алшақтаса арасы, достық түгіл таныс қылы көрмейтін, кім біліпті мұндай істің болмасын, кім біліпті нәзік гүлдің солмасын, бірақ та мен шаршамаймын, тіпті де адал болса, болса екен жолдасым. Осы өлең сөзіме ұнады да, соны мектеп табалдырғанда ең бірінші әнім, анама деген болды. Анама деген, анам менің, анашым. Сол әлің өлеңді шығарып, 6 сыныпта, бұлда бейбіт жазған екеуінде, сол өлеңді мектеп сахнасында өзім сырнаймын тарттым. Біздің ансамбльді 85 жылы Нұрғиса Тілендиев ағамыз 3 күн дайындады келді, Торғайға отырар саз келгенде. Сонда сол кісінің бір сөзі әлі есімде, мен қай бағдарлама болса да айтам, мысалы кейбір айтады ғой, өткенде, ой, менің 200 әнім бар, менің 300 әнім бар деп. Сонда Нұрғисаға айтқан, мен 200 әндей жаздым, бірақ 200 әннің 5 әні халықтың арасына тараса, мен бақыттымын деп. Сол секілді жаңағы, мінекей жаңағы, Қалибектер Салдин айтқан, Ғазиза Жұмекенова айтқан, Отырқыл айтқан әндер халыққа тарапатса, мінекей мұна Досымжан деген біздің бауырымыз, қазір даланың аруызы тіпті бүкіл Қазақстанға шарлап кетті. Сондай әндер шығып жатыр, сондықтан да мен осы әндермен бірге, мен де жаңарған іспеттеспін, 70-ге келсем де, мына ән адамды жаңартады, жанымызға тамаша тәтті сезім сыйлайды. Сондықтан да мен сол өнердегі бауырларыма, Мұрат секілді азаматтарға насихаттайтын, бір адам өзін қасыңда жүріп, әйтпейтін сол адам, сол ыстық суына көнетін адам болады ғой. Сондықтан да сондай азаматтарға мен жүрек жарды алғысымды айтқым келеді. Ән жазуға шабытыңыз қандай оқиғалармен байланысты? Танымал әндеріңізді жазғанда қандай күйде болдыңыз? Еске түсіріп көріңізші. Осындай сұрақ шындығында адамның ішіндегі бар өзіңнің жансырыңды шығарып, өзіңді бір тамаша дүниеге бөлейді. Осындай сұрақпен де адам ішіндегі айта алмай жүргенді айтасың. Сондықтан да мынау енді мен айтар едім, бұл ән дегенде өте киелі, бұл көрінген ойбай бірдемені көріп, мен соған ән жазам деп отырып қалған ол, мен ол кейбірді ойлайым, кейбіреу мен анаған неттім, соған ән жаздым. Мен өз басым оған көп сене де қоймаймын, мысалға осы бала кезімнен дос болып келе жатқан осы мынау өмірдегі де өнердегі де досым осы Қалибек Дербісадин екеуміз қазір 50 жылға кетіп қалды дос болғанымызға. Ол ән жазса маған келетін, мен ән жазсам оған барып айтатынмын. Ол Қалибектің дос әндерін шетелге де шығаруға мен қолымнан келгенше, ал енді менің әндерімді Қалибек өзі таратты. Талай қазақ қызын да арқалым менің шертер ансамбль істеп жүрген кезінде. Мен сонда ойлаймын, мысалға ән деген көрінген жерде тумайды. Мысалға Торғай облысы ашылды ғой. Торғай облысы ашылғанда сонда арқалым менің әнім шықты. Арқалық менің әнімге ол себепкер болған, сонда енді Шәмші аға келді, арқалықтың ақтаңы, енді сондай-сондай тамаша Әсет Бейшеуов келді, ол кісі Торғайым менің деген ән жазды. Сол кісілердің енді жазған, былай тыңдап отырамын да, сосын арқалық мен Лайық Шалдыбаев деген ақын, сол ол кісі де сол осы өлкенің азаматы, Қамысты ауданынан, сол кісі маған сөз беріп, сол сөзіне қарадым да, енді бір қарадым, енді артынан қарасам, 2 күннен кейін ән туындады, арқалығым менің. Қазір арқалығым меніңді бәрі айтып жүр, Отырқыл Мұқатова, Ғазиза Жұмекенова, мынау Қалибек өзі сол шертерде жүргенде бастады. Қазір мінекей осында Қанат, Рашан сияқты азаматтар. Өз ісінің майталмандарын халық қашанда қошеметке бөлеген, оларды таныйды, насихаттайды. Ал ол кісілердің өздері өз еңбегіне қандай баға беретіні маған қашанда қызық болатын. Бақытжан Сауыкеновтен де сұрап көрдім. Сіз өнердің шегіне жеттім деп ойлайсыз ба? Ол әбестік болар деп ойлайым. Мен болдым, толдым, мен жасадым бәрін, ансамбл құрдым, үйттім, бүйттім, мен болдым деген ол бір пендешілік болады. Сондықтан да мен 70-ге келсем де, мен әлі де Алла берген ғұмыр бар ғой, енді сол ғұмырым сол жеткенше бойымдағы өнерімді халқыма арнаймын. Әлде де мен шыққан өнерімнен шығатын өнерім көп болатынына сенемін.
Сонтан да менеки, мені әрбір күнім, арайлы атқан таңым, тамаша адал жүректі достарым, жаңа Қалибек сияқты, жаңағы Қайырбек, Аюпов сияқты, менің достарым бар, солар мені қанаттандырады, солармен бірге талай-талай дүбірлі тойларды бірге өткіземіз, енді әлде шығатын шығым бар деп ойлаймын мен. Қашанда алдан бізді жақсылық күтіп тұрады, тамаша әндер күтіп тұрады, тамаша бір өнердің қолдаушылары күтіп тұрады деп ойлаймын. Сондықтан да болдым толдым деген сөз болуға тиіс емес. Сазгер аға қазір де өнерден қол үзбек емес. Музыкаға қызығушы жастарға аспап үйретуде. Ақыл сұрап келетін азаматтар болса, білгенімді аямаймын. Басты қолтаңбам музыкант ретінде емес. Адам ретінде елдің жадында сақталу, дейді ел ағасы.